Былтыр халықаралық арбитраж соттарда Қазақстанның 2,1 миллиард долларға мүддесі қорғалған. Бүгін Әділет министрлігінде өткен алқалы жиында осындай ақпарат айтылды. Вице-министр Алмат Амадалиевтің мәлімдеуінше 2020 жылы жалпы сыртта Қазақстанның қатысуымен 25 сот процесі өтіпті. Соның 15-інде жеңісі бізге бұйырған, мәселен, Канадалық Gold Pool компаниясына қатысты 2016 жылдан бері 917 миллион доллар үшін жүрген шағым кері қайтарылған. Сондай-ақ пандемияға қарамастан кей арбитраж отырыстары Әділет министрлігінің өтінішімен онлайн форматта өткен. Соның бірі Анатолий Статидің процесі. Мұнда Ұлыбританияның жоғарғы соты бұған дейін шығарған үкімнің күшін жойған. Бұл ағылшын сотының 900 жылдық тарихында виртуалды түрде жүрген ең алғашқы іс болыпты. 2020 жылғы 22 сәуірде ағылшын соты Қазақстанның пайдасына шешім шығарып, ұлттық қордың активтері статидің талабы бойынша тыйым салынбайды деп қаулы етті. Сонымен қатар, ұлттық банкке және Қазақстан Республикасының пайдасына 3,7 миллион ақш долларынан астам мөлшеріндегі сот шығындары төлеуге міндеттелді. Қазіргі уақытта осылайша Нидерланд, Швеция, Люксембург, Бельгия және Ұлыбританияда орындау процестері алынып тасталып немесе тоқтатылды.